Білім оған жас өскін үшін жағымды жаңалық. Шымкентте Оскар Скул бастауыш мектеп ашылды. Айту керек, білім беру орталығы академик Абдымыса Қуат Беков атындағы Халықтар Достық Университет жанынан ашылып отыр. Мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында жұмыс істейтін білім ұясында балалардың жан-жақты ілім алуына 100% жағдай жасалған. Мектепте балаларға 3 мезгіл ағзаға пайдалы ыстық тамақ беріледі. Қауіпсіз көлікпен тасымалданады. Оқу ұясының өзгелерден тағы несі артық? Тілші сюжетінен білейік. Биыл енді құдай қаласа балалар жылы болып жатыр ғой. Осы балалар жылы, балалар біздің еліміздің болашағы, керек болса тағдыры деп ойлаймын. Жақсының аты ғалымның хат өлмейді. Оқу ағарту саласына ерен еңбегі сіңген тау тұлға. Академик Әбдімұса Мұратұлының мектеп ашу көз тірісінде орындалмай кеткен арман еді. Ғалымның жолын қуып, ата кәсіпті жалғаған ұрпағы бүгін әке арманын жүзеге асырды. Оскар Скул бастауыш мектебі өз жұмысын бастады. Ақылды балаларды оқытатын білім ұясының лентасы салтанатты түрде қиылды. Әр сыныпта 15 адамның артық болмайды екен. Сонын соң бұл мектептің бір өзгешілігі, таңертеңнен келгеннен балар кешке дейін оқиды. Түске дейін егер дәріс алып атса, түске айта тереңдетілген білім алу. Әр кім өз талабына сай, өз жаңағы бейімдеуіне сай. Бұл жерде кәдімгі қазақи нышандарда көп салалық салт дәстүрлерді қарайды. Шахматтар тегін. Басқа мектепке барсаңыз, басқа жерге барсаңыз, жаңағы қосалқы мектепте жаңағы сабақтардың бәрі ақылы болса, бұл жерде тегін екен. Шахмат. Қазақтарда біз көп художниктер шықпаған бізде, аз суретшілер. Бұл жерде сурет те сынып бар екен. Жайлы парта, жарық кабинет, заманауи оқу құралдар мен оқушының жеке қабілетін арттыратын құрылымдық әдістер. Мұның бәрі бүгінгінің талғамы биік балалар үшін жасалған дүниелер. Құрылтайшылардың айтуынша, жасөспірімдер кішкентай кезінен бастап креативтілігі, логикасы мен ойлау қабілеті жоғары болса, түрлі қиындықтарға қарсы тұратын мықты тұлға болып қалыптасады деседі. Осы білім саласында қызмет етіп кетті. Ал енді ол кісі академик Абдымұса Мұратұлы біздің әкеміз осы балдарға, немерелерге өзін үлесін қосып, оларға үйретіп кетті. Балдар жоғары оқу орындарында студенттерге білім беріп жатырмыз, ал немересі болса, бүгін осы Шымқаласында осындай керемет заманауи талабына сай Оскар Скул лингвистикалық элиталық мектепті ашып отыр. Білім ордасының іші кірсе шыққысыз, безендірілуі де заман талабына сай. Мектептің ашылуына орай ашық есік күні ұйымдастырылды. Бұл күні қонақтарға сабақ процесі мен үйірмелер жұмысы таныстырылды. Оқушылардың өнерін тамашалауға да мүмкіндік туды. Мен Оскар мектебін жақсы көремін. Осы мектепте оқимын. Күшті жақсы көремін, лекра маға түскемін, үлкен бол, президент болам. Шәкірттер мұнда тек білім алып қана қоймайды, жан жақты тұлға ретінде қалыптасады. Шаһардың бас ұстазы Жанат Тәжиев әсіресе робототехника, шахмат және бейнелі өнер кабинеттерінің әдістемелік жабдықталуына жоғары баға берді. Бұл білім министрлігінің тарапынан беріліп отқан талаптарды толығымен орындап отырған үздік мектептеріміздің бірі болады деп ойлаймын. Білім ұйымының ең мықты болуы ол педагогтардың да талаптарына қойылып отырған педагогтардың сапасына байланысты. Аталған мектепте үздік тәжірибелі педагогтардан конкурс арқылы жинақталыпты. Педагогтардың бәрі құрал сайманмен дайын отыр деп айтуға болады. Сондықтан бұл білім ордасына балаларын берген әрбір ата-ана балаларының біліміне, ертеңгі алатын жаңағы өміріне, осы балалардың осы білім ордасындағы өтетін өміріне алаңдамауына әбден болады деп айтқым келеді. Орталықта оқушыларға кітап сатып алудың қажеті жоқ. Тегін оқулықпен қамтылады. Үш мезгіл ыстық тамақпен таңертеңгі және кешкі жеткізіп салу қызметі тағы бар. Орыс, ағылшын, қытай және корей тілдерін жаһандық әдістер арқылы шетелдік мамандар тереңдетіп оқытады. Домбыра, спорттық үйірмелер мен актерлық шеберлік жасөспірімді толыққанды жетілуіне жағдай жасайды. Сапалы білім, саналы тәрбие алсын десеңіз, балаңызды ақылды мектепке беріңіз. Оскар Скул бастауыш мектебінің мекенжайы Қонаев даңғылы 54-1.
Гүлсінат Қалмырзағызы, Нүркен Жалбиев, Ербол Мақашев, жаңалықтар.